Аспанды өзен, асқар тау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бәр жәндігін сүйемін қыбыллаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықта, бозторғайы бұл оның шырылдаған. Отан, отан, бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Сәл аялдап тағзым етпей, бұл алаңнан өтпеңдер. Желтоқсанда ызғырықтан тітіркеніп көкпеңдер. Бұл жер қалқам асқақ рух жарылысы өткен жер, қайта оянған ұлт намысы қызыл қанға біткен жер. Ерте сейген ару қызды шаштан сүйреп тепкен жер, жақты мұнда естен танып күзге айналған көктемдер. Алаң шетін қоршап тұрған шыршаларға алару, жас бүлдіршін сезімді жанар етіп қарабет. Сол арадан сатқындықта елестейді қара беттің көбі бүгін дара тұлға, дара бет. Ақиқаттың алтын бесігі екенсің. Елім, жерім, отаным, бақты ойытым, болашағым, өнер білім, өркенім. Тәуелсіздік тұғыры. Көк туым желбірейді аспанымда, бәйтерек тамыр жайған астанамда. Қалам алып қолыма жыр жазайын, көңілім шаттыққа толасқанда. Кешегі ата-бабам айта кеткен, оян деп қазағыма жарсап кеткен. Тәуелсіздік күнінде дүниеге келген, арманым жоқ, бақыттымын мен неткен. 91-де қазағыма қуат біткен, бір алла елімізге шуақ төккен. Ұрпақтары кешегі алашымның дарынды ғой, бірінен бірі өткен. Қазағым мойымаған тәуелсізсің, тәуелсіздік қаныңа тереңсізсің. Батырларын ұмытпаған ұрпақтарға қара күнді көруге дәрменсізсің. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі. Тату тәтті бұл халқымыз әрқашанда кетпесін туған жердің берекесі. Бабамның да арманы осы еді ғой аңсаған. Тәуелсіздік таңдары бақ береді баршаған. Көк туымды қолыма бүгін беріп ұстадым. Сізді бақыт жолына менің қазақстаным. Номер 19 мектеп лицейдің 8 сынып оқушы Төлеубай Ернұр. Дина Нұрпейісованың күйі Наусқа.
Құрметті қазақ елі, ұстаздар, оқушылар, сіздерді 16 желтоқсан тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Соған орай қазақ елі осындай өлеңін қабыл алыңыздар. Қарашы қазақ еліме, қарашы қазақ жеріме, кең өлке сарыарқасы, береке дән алқасы, мереке ән алқасы. Арайлы алтын таңдары, жайдарлы жарқын жандары, армарлы арманы бар, аспанды таулары бар, бақшалы баулары бар. Ие солай, ие солай, қазақ елі осындай. Ие солай, қазақ елі осындай. Ие солай, қазақ елі осындай. Көңіл бөлсеңіз, Абай Құнанбаев. Болмасам да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз, дүние өзі, мал да өзі. Ғылымға көңіл бөлсеңіз, өзің үшін үйренсең, жамандықтан жиренсең, ашыларсың жылма-жыл, біреу үшін үйренсең. Біреу білмес, сен білсең, білгеннің бәрі тау. Сөзіне қарай кісіні ал, кісіге қарап сөз алма. Тез үйреніп тез жолма, жас уақытта көңіл бөл. Тәуелсіздік елімде бақыт құсы самға ұшты көгімде. Қазақ деген ғажап қалып қашанда, көк бөрінің ұрпағымыз тегінде. Бабамның да арманы өседі ғой аңсаған. Тәуелсіздік таңдары бақ береді баршаға. Көк туымды қолыма бүгін берік ұстадым. Түстім бақыт жолыма менің Қазақстаным. 20 жыл азаттық, өзімізді құрсаудан да босаттық. Ақтадық біз ата-баба үмітін, қолда қазір көк туды менен бостандық. Желтоқсанның қанды суық ызғары, қалың әскер қазағымды қорлады. Тәуелсіздікті қолдаған жастардың, отан үшін табандары тозбады. Жүректе намыс оты лапылдаған, күшті жігері жоспардың сарқылдаған. Отан үшін олар шығып алаңда, қастағы өзендей тасқындаған. Тәуелсіздік еліміз жаттан тұрсын, тәуелсіздік ұлтымыздың азаттығы, тәуелсіздік еліміздің ғажаптығы. Қиындықпен келген бізге тәуелсіздік, қорғайықшы еркіндікті біз мәңгілік. Тәуелсіз өмір сүре білейік, бостандықты мәңгі сақтайық. 16 желтоқсан тәуелсіздік алған күн. Мерекеге ел тосқан атам менен барғанмын. Мерекеге шығады бүкіл халық біліп қой. Отандастарға тәуелсіздік ұлық той. Аралаймын алаңды тәуелсіздік күнімен. Батыр Қайрат ағамның суретіне үңілем. 16 желтоқсан тәуелсіздік алған күн. Мерекеге ел тосқан шырқатып ән салған күн. Тәуелсіздік елінде, бақыт құсы самғап көгінде. Қазақ деген ғажап халыққа
тәуелсіздік ұрпағымыз кезінде бабамның да арманы осы еді ғой аңсаған. Тәуелсіздік таңдары бақ береді баршаға. Ұлтымызды қолға бүгін екі ұстадым. таппай өтерем Желдей аламанда ат оздырмай 20 жыл азаттық өзімізді құрсаудан да босаттық ақтадық біз ата баба үміттің қолда қадір көктуменен бостандық желтоқсанның қанды суы қызғары қалың әскер қазағымды қорлады тәуелсіздікті қолдаған жастардың отан үшін табандары тоздады. Тәуелсіздік еліміз, қуанамыз күндеміз, ата бабам қалдырған қазақтың біз батырымыз. Тәуелсіздік еліміз, мәңгі жасап жеріміз, тәуелсіздік жасаған аға әпкелеріміз. Туғанда нетерем қалай басқа байрақтарды көтерем жеті бірдей қазынамнан айырылып жет атамды шақтай алмай кетерем Екші боп мәңгілер, ел жадында қалған күн, тәуелсіздік тірегі қадірін білеміз, жаңа қоғамның десем, аспандағы күнесем, сен болмасам да не екенін білмеймін. бар жанымен қуанса екен бар қазақ мен қазақпын түрім қазақ тіл қазақ мен қазақпын мен